Всем привет, қалайсыздар, қайырлы күн баршаңызға. Мен уже дайынмын, қазір студияға бара жатырмын. Настроение кішкене болмай тұр. Что-то погодаға ортада бір бүгін облачно болып тұр екен. Бүгін біз ортада екенбіз. 14:30-да Евразия каналын қосып ұмытпаңыздар. Сәр бүгінгі менің образым осындай. Мен бүгін осындай әдемі двойка таңдап алдым. Қараңыздаршы, осындай күшті девчачья двоечка екен. Мына жағы корсетный вариантта жүреді. Бұл двойканы қайдан алдым десеңіздер, 5 шоп дүкеннен алдым. Қазір мұны инстаграм қылып кетсем, кіріп көрсеңіздер болады. 5 шоп дүкеннен екеннен, осындай неше түрлі киімдердің түр-түрін таба аласыздар. Эфир біз үшін бітті, бірақ біздің махаббатымыз біткен жоқ. Біз сыртта да өмір сүре аламыз. Бұйыртса той жақында деп басылсақ қалай біз. Ничего, өмір жалғасады. 10 жыл бойы қосақ деп отырмыз ба. Бұның да бір күні келер, қоштасатын деген сәтте бүгін келіп қалды енді. Жобада не үшін отырсыңдар, сендер лайықты емессің деп айтатын хейтерлар. Ассалаумағалейкум, біз жоқпыз енді. Смело жаза берсеңіздер болады. Атақ бізді қолдап жатқан жандарға, қолдаушыларға үлкен рахмет. Алғысын шексіз сіздерге. Мен сіздерді жақсы көремін. Болды, түн болды. Жұмыстан шықтым. Қазір үй жаққа келдім. Не болып кетті өзі бүгін? По идее, нормально қоштасуымыз керек еді. Мен солай келемін, негізі нормально қоштасып кетемін ба деп. Ситуация сонда болып кетті. Короче, мен ешкімді айыптап, ешкімді жамандап бүйтім келмейді. Көз сыншы дейді ғой. Не болса да ол болсын, енді болатын нәрсе болды. Дальше өмір сүреміз. Дальше больше ғой. Делать ғой, короче. В общем, сондай. Всем удачи. Өмір сүреміз, дальше больше ғой. А так. Біз сондай. Енді лайф сторис көбірек болады, көп уақытын бос болады. Енді бос дегенде күндіз бос болады ғой. Ата инстаграм уақыт болмайды дейді менде. Қызын қолына алсын, мен шыға берсем үшін. Назым айтарын айтып алсын, онда сәл күте тұрыңыз. Енді Балауса ханым, мен сізді де байқап жүрмін. Көп жерде неприязнь танытасыз в мою сторону. Білмеймін сізде бір мою сторону неприязнь бар ма, немесе білмеймін қандай да бір осындай ситуация біз шыққан кезде алдында да против қойған болатын. Сол жерде қатысушылар онда ешқайсымыз сөйлемей қойық деген сияқты. Қатысушылар енді білем, может сіздің любимчиктарыңыз шығар. Сол любимчиктарыңызды қолдап отыра беріңіз дегенге батыр.